1941-1945 жылдардағы Ұлы Отан соғысына өздеріңіз білетінде биыл 76 жыл. Ұлы Отан соғысына 500-ден астам өспендіктер қатысқан. Солардың ішінде біреуі Кеңес одағы батыр атағымен, 218-і медальдармен, 97-сі ордендермен марапатталған. Ұлы Отан соғысында әрбір атылған 10-шы оқ Қазақстанда, оның ішінде Өспен кенішінде өндірілген мыстан жасалған. Сәкен тарихи өлкетану музейінің кешенінде орналасқан мемориалдық тақтада аттары тасқа қашалып жазылған ардагерлер тізімі мен оларға қатысты жәдігерлер Сәкен тарихи өлкетану музейінің Өспен өлкесінің белгілі тұлғалары залында орналасқан. Өспен өлкесінің белгілі тұлғалары залында орналасқан ардагерлердің ішінде белгілісі Кеңес одағы батыр атағын алған Агеев Николай Иванович. Агеев Николай Иванович Ресейдің Пензен облысы Бабиково селосында дүниеге келген. 1933 жылы Өспен руднигіне оқуға келіп, 1941 жылы Ұлы Отан соғысына аттанған. Ұлы Отан соғысындағы ерліктері үшін Кеңес одағы батыр атағымен марапатталған. Сонымен қатар ардагерлердің ішінде Александр Невский орденімен марапатталған Әбиев Калиді, Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған Новикер Аймышты, екі мәрте Даңқ орденімен марапатталған Нұрланов Рахымбайды, Польшаның Любль қаласында 1944 жылы ерлікпен қаза тапқан Ибраев Зікенді, Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған Ермағанбетов Аманжолды атап өтуге болады. Сонымен қатар мұражайда Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің фотосуреттерімен қатар ардагерлердің жәдігерлері де сақталған. Атап айтсақ, Ұлы Отан соғысының ардагері Ермағанбетов Аманжолдың майдан даласында ас ішкен қасығы және де тамақ сауыты сақталған. Сонымен қатар Ұлы Отан соғысының ардагері Мұрсалов Мұхамедияның майдан даласында ұстаған сөмкесі және майдандас достарының фотосуреттері салынған фотоальбомнигі және де Қызыл Жұлдыз орденімен марапатталған Новикер Аймыштың майдандас достарының мекенжайы жазылған кішкентай ғана блокноты сақталған. Әке құрбан ер жаралы соғыста, отан сүйу ер жүректік тоғысқан, әз аталар бейбіт күнді қорғаған жауынгерлер бір тақтада табысқан. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.